Мен Болысбек Батталқанов, Қонаев академиясында Қазақстан Халқы Ассамблея кафедрасының меңгерушісімін. Бізде енді осы сіздер қойған сұраққа біздерде мысалы ең маңызды біраз шаралар жасап отыр. Соның ішінде ең маңызды мысалы бізге бірінші курста түскен студентке біздің басшымыз ректор өзінің личный телефонын береді. Әр студент любой уақытта сол ректорге сотовый телефонына звондай алады. Бұл енді өте сонда үлкен шаралардың біреуі. Мұғалім мысалы дұрыс сабақ бермеуі, басқа да мәселелер болса, тікелей ректордың өзіне шығып, тікелей басшының өзіне айта алады. Одан ары бізде мысалы біраз шаралар жасап отыр. Өйткені бір заң университеті болған соң, заң академиясы болған соң, бізде енді тікелей заңгерлер дайындаған соң, біздерде олармен неше түрлі шаралар жүргіземіз. Бізде мысалы белгілі заңгерлер жұмыс жасайды. Содан кейін біздің бұрынғы академия бітірген түлектеріміз көп заңды жерлерде жұмыс жасайды. Солармен кездесу болады. Солардың кездесуінде осы мәселе көтеріледі. Содан кейін осы төңіректе өте үлкен басқа да әңгімелер жүргізіледі. Мысалы қалай іс жүргізіледі, қандай осындай жағдайлар болады, қандай мысалы күнделікте кездеседі. Соны олар өздерінің мамандығы болған соң, сол мамандықты оларға жақсылатып көрсетіп, сол жерде сол кездесулерде, басқа шараларда біз бір-бірімізбен пікірлесіп, соны көп нәрселерді ашамыз.